Еңбекпен қамтуда үдемелі индустриялық инновациялық даму бағдарламасының пайдасы зор. Қазір Алматы облысында жалпы құны 93,5 миллиард теңгенің 13 жобасы жүзеге асып жатыр. Сол арқылы алдағы уақытта 2000-ға жуық тұрғын жұмыс табады. Осы бағдарлама бойынша бұған дейін іске қосылған өндіріс ошақтары қалай жұмыс істеп тұр? Қазір толық қуатына көше алды ма? Әріптесім Ардақ Айбарұлы жауап іздеді. Алюминий профилін шығаратын бұл зауыт 5 жыл бұрын іске қосылды. Жаңа өндіріс ошағына Іле ауданының 150 тұрғыны жұмысқа орналасқан. Зауыт осы уақыт ішінде шетел нарығына да шығып үлгерді. Өйткені мұнда әлемдегі ең озық технологиялар қолданылады. Кәсіпорын ай сайын 1200 тонна дайын өнім шығарады. Коронавирус деген жағдайдан шетелге шығу, осы Қазақстанда сату, өзіміздің өнімізді сату қиындықты тудырып отыр. Сондықтан коронавирус қазір кеткелі енді-енді басталып жатыр жұмысымыз. Одан басқа да қиындықтар бар жұмысымызда. Неге? Өйткені отандық өніміміз қымбат болып шығады. Ресейден, мысалы, сол сияқты Беларусия, басқа елдерден бізде қымбат болды. Неге? Өйткені бірінші алатымыз, шикізатымыз қымбат. Бұл фармацевтикалық зауыт индустрияландыру картасына 2010-2014 жылдары енді. Дәр-дәрмектің 122 түрін шығаратын кәсіпорынның микробиологиялық зертханасы бар. Өндірістің толық циклы бойынша жұмыс істейтін өндірістік нысан жылына 1,5 миллиард таблетка мен капсула шығаралады. Дайын өнім отандық нарықпен қоса Грузия, Әзірбайжан, Ауғанстан, Өзбекстан мен Қырғызстанға экспортталады. Мы вообще не остановили производство ни на один день. Біз өндірісті еш тоқтатпадық. Өйткені әлеуметтік маңызы бар дәр-дәрмектерді шығарамыз. Мәселен, жүре пайда болған иммундық тапшылық синдромына, қант диабеті, құрт ауруына шалдыққан науқастардың емін бір сәтке де үзуге болмайды. Сондықтан фармацевтикалық зауыт үздіксіз жұмыс істеуі тиіс. Осы жағдайға түсіністікпен қарап, үлкен қолдау көрсеткен Іле ауданының басшылығына ризашылығымызды білдіреміз. Соның арқасында өндірістік көлем кеміген жоқ. Үдемелі индустриалды инновациялық даму бағдарламасы бойынша Алматы облысында өткен 10 жылдың ішінде 64 өндіріс ошағы іске қосылып, 10 мыңнан астам жаңа жұмыс орны ашылды. Үшінші 5 жылдықта тағы 13 кәсіпорын жұмыс істей бастайды. Ардақ Айбарұлы, Олжас Байбосынов, Хабар 24, Алматы облысынан.